Ассаламу алейкум, ардақты ғайниферде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Облыс әкімі Ерлан Қошанов жұмыс сапарымен Абай және Шахтинск қалаларына барды. Мұнда аймақ басшысы ауыл жастарының дәстүрлі форумына қатысып, бірнеше әлеуметтік нысанды аралап қайтты. Жақын арада халық арыз шағымдарын мемлекеттік органдарға ұялы телефон арқылы жіберетін болады. Қарағанды қаласының әкімдігінде жаңа мобильді қосымшаны таныстырды. АК-159-да 9 әйелдер түрмесі 80 жылдық мерейтойын атап өтті. Шара аясында еңбегі сіңген қызметкерлер марапатталып, концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Аймақ басшысы Абай қаласында болған іс сапарында Қарағанды облысы әкімінің жанынан құрылған жастар кеңесінің отырысына қатысты. Еркін пікір алмасу түрінде өткен жиында жастар саясатындағы бірқатар мәселелер талқыланып, қатысушылардың ұсыныстары тыңдалды. Жас келсе іске деп ұрандаған аймақ жастары кеңесінің кезекті отырысы Абай қаласында өтті. Жастар кеңесімен алғашқы мәрте кездесіп отырған облыс әкімі Ерлан Қошанов ресмиліктен гөрі ашық әңгіме алаңын құруға шақырды. Аймақ жастарын кеңесінде алғаш болып сөз алған облыстық жастар саясат жөніндегі басқарма басшысы Мирас Құттыбай соңғы жылдардағы атқарылған жұмыстарды қорытындылады. Жастар мәселесі оның ішінде ауыл жастарының бүгінгі жағдайына баға берген басқарма басшысы аймағымыздағы жалпы жастар қозғалысының қарқын алып келе жатқандығын айтады. Жалпы 2017 жылы жастардың саны 304269 адамды құрайды. Оның 72536 жасы немесе 23.8% бұл ауылдық жерлерде тұрады. Жалпы 2016 жылы кезеңмен салыстырғанда ауыл жастардың саны 19.5% өскен байқаймыз. 2017 жылы ауылдық жерлерде жастар саясаты жүзеге асыруға бөлінген қаржыда көлемі өткен жылмен салыстырғанда 31.4% ұлғайды. Өзінің баяндамасына жастар арасындағы отбасы құндылықтарын насихаттау мәселесін көтерген басқарма басшысы соңғы уақытта жас отбасылардың ажырасуы жиілеп кеткендігін айтады. Бұл тұрғыда мемлекет тарапы да отбасылық тұрақтылықты сақтауға қол ұшын созып отыр. Құндылықтарын насихаттау. Елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мәселесінде де осы жастарға көп үміт артылады. Дегенмен де бүгін статистика мәліметтеріне сүйенсек, 2016 жылы 10.000 жас отбасы семьясын құрса, соның 50% бүгінгі таңда ажырасып кеткен. Бұл бағытта енді біз қоғамдық институттардың облысында құру және дамыту өзекті мәселелерінің бірі. Бұл бағытта ахат бөлімдерімен бірлесе отырып, іс-шараларды отбасы психологтарын тартып, жас отбасылар сақтау жұмыстары бойынша атқаратын боламыз. Басқарма басшысының шағын баяндамасынан соң кеңеске қатысушы жастар нақты ұсыныстар мен сұрақтарын тікелей облыс әкіміне қоюға мүмкіндік алды. Қарағанды қаласында біз мынау Жас Отан жастар қанаты болып, Нұр Отан партиясы жанында бір жаңа қозғалыс бастап кеттік. Бұл шахмат ойындарының имиджін көтеру жастардың арасында. Бұл жаңа ойға әкеледі, креативті ойшыл жастар туындыртатын белгілі. Соны сіздің қолдауыңыз қажет еді, сіздің жалпы ойыңыз сөзіңіздің. Қысқан Жас Отан адамдарды қайтадан оның әрлай дамыту оңай емес, ол жастардан бастау керек. Алдын жаңа шахмат жөнінен айтсақ, Еуропа шахматтан оның мнение сақтады, нәтижелерді мы уже занимаемся, рассказать вот сеть по шахматным организациям, деньги помню, обращались, по-моему, я на личном приеме, когда были, да, вот на деньги. Принципе, на самом деле, әлде айқын сезіледі ауылдарда. Сол осы қадір жетіспеу мәселе жөнінде осы билік тарапынан басқа да қандай бағдарламалар ұсынылуы мүмкін деген ойыңыз бар да біздің жастар тарапынан? Білім туралы заңға таяуда өзгерістер енгізілді. Осы жаңағы елбасы қол қойды ғой да, қол қойды ол заңға. Бізде бұған дейін қалай болды, ана грантпен оқуға түсу, жаңағы грантпен оқуға түсу. Соған тек қана республикалық бюджеттен ғана рұқсат болды, ал біз жергілікті бюджеттен оған қаржы бөле алмайтын тұрмыз. Солай болды ғой. Соған біз жергілікті басқа өңірлерге берген шығар, сол ұсыныстармен қазір
бізге заң қабылданды, рұқсат берілді. Біз қазір облыстық бюджетті, бізге мысалы үшін физика пәнінің мұғалімдері жетіспей жатыр ма еді, соған біз грант бере аламыз облыстан. Отырыс барысында көптен бері айтылып жүрген жастар сарайы мәселесі де көтерілді. Бұл сауал төңірегінде аймақ басшысы нақты қажеттілігі туындап отырған ғимараттың құрылысын келер жылы бастаймыз деп қуанышты жаңалықпен бөлісті. Ал енді жастар сарайы деп отырған, ол біз ойымыз бар, қазір жобалау сметалық құжатын дайындап жатырмыз. Ол жастар, жасөспірімдер сарайы ма? Жасөспірімдер сарайы. Бассейні де болар, ішінде әртүрлі курорттар бар, басқа бар, жасөспірімдер сарайы. Біз соның құрылысын бастауға қазір әрекет жасадық. Облыстың жастар кеңесінде бұдан басқа кәсіпкерлік, ауыл жастары, спорт, білім саласындағы бірқатар түйткілді мәселелер өзара талқыға түсті. Отырыстарды қорытындылай келе облыс әкімі Ерлан Қошанов елбасы сенген жастарды мемлекет тарапы әрдайым қолдап, тың ұсыныстарын қабылдауға дайын екендігін жеткізді. Жастарды ұйымдастыру, қолдау ол біздің міндетіміз. Оны жақсы түсінеміз. Сондықтан сол бағытта біз сіздермен бірге жұмыс істейміз. Бүгін әдейі сіздерді жинап, сіздермен облыстарды, жастардың алдында тұрған мәселелерді анықтап алуға жинадық. Мен ойлаймын, біраз мәселелердің сіздерге көтерген ол тұрғыда біз алға қарай өз жұмысымызды соған байланыстырып реттеп отыратын боламыз. Сондықтан сіздерге бұл ашық әңгіме айтқандарыңыз үшін рахмет. Мемлекет басшысы айтқандай, біз жастар бастамаларына тыйым салмай, керісінше ынталандырып отыруымыз керек. Абай қаласындағы іссапарын ауыл жастарының форумында жалғастырған аймақ басшысы жыл сайынғы жастар сыйлығын да табыстады. Айта кетейік, облыс әкімінің бұл гранттарының арқасында өткен жылы көптеген жобалар жүзеге асып, ауылдардағы жұмыссыздық мәселесі бір жолға қойылған еді. Сыйлықтарды табыстау рәсімінде сөз алған аймақ басшысы Ерлан Қошанов алдағы уақытта бұл гранттардың қаржылай құнының артатындығын да айта кетті. Жанайдар Майкендастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағанды облысының әкімі моноқалаларда болған іссапары барысында Шахтинск қаласындағы тау-кен саласының құрал жабдықтар цехына да арнайы ат басын бұрды. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов ең алдымен ArcelorMittal Теміртау компаниясына қарасты көмір кеніштерін техникалық жабдықтаумен айналысатын ірі цехтің қызметімен танысты. Көмір департаментінің бұрғылау комбайндары мен әртүрлі конвейерлерін жөндеумен айналысатын кәсіпорын барлық тау-кен саласын техникалық жабдықтармен қамтамасыз етіп отыр. Ағымдағы жылдың жоспарына сай кәсіпорын бірқатар ірі кеніштердегі ескірген техникаларды толық жаңарту жұмыстарын бастап кеткен. Жуық арада халық арыз шағымдарын мемлекеттік органдарға ұялы телефон арқылы жіберетін болады. Қарағанды қаласының әкімдігінде жаңа мобильді қосымша таныстырылды. Жоба авторларының сөзінше қосымша әсіресе жастар арасында үлкен сұранысқа ие болмақ. Адамдардың әкімшілік құқық бұзғанын қаланың кез келген көшесінен көруге болады. Көлікті дұрыс қоймай тұрғындардың қоғамдық жерде темекі шегіп, тіпті аулада ішімдік ішкенде кездесіп жатады. Осындай заң бұзушылықтардың куәгері болған әр адам бұдан былай үйінен шықпай-ақ тәртіп сақшыларына хабарлай алады. Смартфонға арналған жаңа қосымшаның авторлары ұялы телефондағы бір ғана батырмасын басып, ереже бұзған азаматтың суреті мен бейнежазбасын жіберуге болатынын айтады. Қосымшамен жіберілген ақпарат тиісті жерге автоматты түрде түседі. Жоба жұмысы оңайлатылды, оның үстіне мамандардың жедел жұмыс істеуіне көп септігін тигізеді. Бұндай жүйемен Павлодар облысы жұмыс істей бастапты. Жобаны әзірлеуші жаңа қосымша жақсы нәтиже әлден көрсете бастағанын айтады. Ал қала басшысы жүйе іске қосыла салысымен әкімдікке бірқатар шағымдардың түсетініне сенімді. Бізге келіп түскен арыз шағымдардың барлығына жауап береміз. Әуелі хаттарды біз сұрыптап аламыз, сосын шағымның деңгейіне қарай мамандар жұмыс істейді. Айта кету керек, шенеуніктер жасырын түрде келіп түскен арыздарды қарамайды екен, ал бұл қосымша өзінің аты жөнін құпия ретінде сақтауға мүмкіндік береді. Әлі де әртүрлі өзгерістер болады, болмайды емес, ол бір неде қатып қана қалған жоқ. Әлі де мемлекеттік органдардың қызметкерлерінің бір ұсыныстары болар. Солардың бәрін жан-жақты қарауға тырысамыз деп ойлаймын. Мобильді қосымша халық арасында сұранысқа ие бола ма жоқ па уақыт еншісінде, дегенмен жобаның жетекшілері жүйенің көп пайда тигізеріне кәміл сенеді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алабай қаласында адам өлімімен аяқталған жол көлік оқиғасы орын алды.
Алдын-ала жасалған жорамал бойынша 3-ші тамыз күні Daimler маркалы автокөлікті тізгіндеген 26 жастағы азамат қатты жылдамдықпен келе жатып темір тұлпар тізгініне ие бола алмай жол жиегіндегі жылу құбырына соғылған. Салдарынан көлікте отырған 18 жастағы жолаушы алған ауыр жарақаттарынан оқиға орнында жан тапсырды. Ал көлік жүргізушісі мен тағы 2 жолаушы әртүрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілген. Абай қаласында болған жол көлік оқиғасына қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілді. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Алдын ала болжам бойынша 26 жастағы Daimler автокөлігінің жүргізушісі көліктің басқаруына ие болмай қалып, жылу өтетін құбырға соқтығысқан. Бұл Қарағанды облысында дала орман өрттерінің саны күрт көбейген. Осылай деп дабыл қаққан облыстық төтенше жағдайлар департаменті жыл басынан бері 300-ге жуық өрт оқиғасы тіркелгендігін айтады. Бір өкініштісі қызыл жалынның 80%-ға жуығы қарапайым қауіпсіздік қағидаттарын сақтамаған адамдардың салдарынан болған. Төтенше жағдайлар департаментіне тіркелген 246 өрт оқиғасының 6-ы орман, 19-ы дала, қалған 221-і ұсақ елді мекендерде орын алған төтенше жағдайлар. Қарағанды облысы аумағының негізгі бөлігі жазық далалы алқаптар болғандықтан, ыстық ауа райының салдары жиі өртке алып келеді дейді төтеншеліктер. Енді қазіргі күнде бүкіл әкімшілік халықта өздері сонымен бізбен бәріміз бірге басқа субъекттермен бәріміз қосылып осы өрттердің бәрін сөндіріп отырмыз. Негізінде қазіргі күнде енді қиын жағдай болып тұр. Енді осы уақытта қауіпті болу керекті. Өртке қарсы шаралардың бәрін сақтау керек. АК-159-да 9 әйелдер түрмесінде 800-ге жуық жазасын өтеуші 220-дан астам тәртіп сақшысы қызмет атқарады. Осынау түзеу мекемесі өзінің 80 жылдық мерейтойын атап өтті. Шара аясында еңбегі сіңген қызметкерлер марапатталып, концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Еліміздегі 6 әйелдер түрмесінің бірі Абай ауданы Көксін ауылында орналасқан АК-159-да 9 түзеу мекемесі 1937 жылы Карлактың бір бөлімі ретінде құрылып, 1960 жылы әйелдер түрмесі болған. Подполковник Валентина Коваленко бүгінде зейнеткер, негізгі мамандығы педагог. 2000 жылдары офицерлік шен алып, аталмыш түзеу мекемесінде еңбек еткен. Онда жасақ басшысы, кадрлар бөлімінің басшысы және мекеме басшысы тәрбиесінің орынбасары қызметтерін атқарған. Мерейтой қарсаңында Валентина Коваленко қылмыстық атқару жүйесі комитетінің мадақтамасымен марапат. История нашего учреждения очень богата. Бұл мекеменің тарихы өте бай. Мұнда қанша адамдар еңбек етті. Бұл жерде қызмет атқару оңай емес. Сол қиындықты еңсеріп, еңбек етіп жүрген әріптестеріме табыс тілеймін. Әрине, бізді қарияларды елегендеріне ризамын. Түрмеде жазасын өтеушілер тәрбиелеу, олардың отбасымен хабарласуына жағдай жасау бәрі де заң аясында орындалады. Сондықтан мұнда тәртіп сақшыларымен бірге психолог, педагогтар да еңбек етеді. Түзеу мекемесі басшысының тәрбиесі жөніндегі орынбасары Оксана Лаптева адасқан жандар сәл де болса, өмірдің сан қилы соқпағынан сабақ алса, еңбегіміздің ақталғаны дейді. Разного возраста. Бізде әртүрлі жастағы әйел адамдар жазасын өтейді. Оның ішінде жастар да зейнеткерлер де бар. Мұнда көпшілігі алаяқтығы үшін есірткі қолданғандар және адам өліміне себепші болғандар отырады. Біз олардың туған туысқандарымен қауышуына, тәртіпке бағынуын қалыптастыруға тырысамыз. Мұнда тігін цехі да жұмыс атқарады. Онда дизайн, тігін түрлі бөлімдер бар. Цехта әскери, азаматтық стильдегі және мектеп оқушыларына арналған алуан үлгіде киімдер тігіліп, балалардың заттары мен сөмкелері де дайындалады. Тігін цехі мемлекет қаржысына жабдықталып, тапсырыс алу, өнімдерді саудалау сияқты барлық шараны түзеу мекемесі өздері орындайды. Жаңабек Нарып, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық полицейлер жаттығу залын ашты. Бірнеше жыл бойы қараусыз тұрған ғимаратты қалыпқа келтірген тәртіп сақшылары барлық жөндеу жұмыстарына ақшаны өз қалталарынан шығарған. Спорттық құрал жабдықтары да сатылып алынған екен. Енді ішкі істер орган өкілдері мұнда кез келген уақытта келіп жаттыға алады. Бұл нысан бірнеше жыл бойы бос тұрғандықтан жағдайы қорқынышты күйге айналған. Бірақ тәртіп сақшылары апатты нысанды жөндеп жаттығу залын ашты. Сөздерінше жөндеу жұмыстары небәрі 3 айға дейін созылған. Су жаңа спорттық залда алғашқы болып ішкі істер орган ардагерлері жаттықты. Қазір мұнда қажетті заманауи құрылғылар бар. Жаттығу залына ішкі істер департаменті басшысының орынбасары Ардақ Ынтықбаев та бас сұқты. Мұндағы жабдықтардың сапасын тексерген полковник тәртіп сақшылардың салауатты өмір салтын ұстанғанына ризашылығын білдірді.
Биыл біз жаттығу залын аштық. Былтырғы жылы футбол алаңын жасаған болатынбыз. Спортпен айналысуға барлық жағдай бар. Тәртіп сақшылары қолдары босай салса жаттығамыз деп уәде берді. Айтпақшы, жаңадан ашылған жаттығу залына кез келген уақытта келуге болады екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсіз.